Ақтөбеде қатарластары 10-шы сынып оқушысын пышақтап өлтірген. Жасөспірімдер арасындағы жаппай төбелестен тағы екеуі жарақат алды. Қазір пышақ сұққан күдікті бала қамауға алынып, қасындағы оқушылары да тергеліп жатыр. Ал марқұм болған 15 жастағы Мадияр Исмағұловты туыстары бүгін жер қойына тапсырды. Мадиярынан мәңгілік қайырылғанда ата-анасының сенгісі жоқ. 10-шы сыныпта оқитын ұлдары кешқұрым дүкенге шыққаннан қайта оралмаған. Тек біреулердің пышақтап кеткенін дәрігерлерден біледі. Кешкілік. Бір мезгіл үйдің қасында жүрген бала қалай шығып кеткенін білмейміз. Осындай жазаға пышаққа ілініп қайғылы жағдай болып жатыр. Біздің сұрайтынымыз сол балдар жазаларын алу керек. Сот әділетті болу керек. Қанды оқиға қала іргесіндегі Заречный ауылында болған. Жоғарғы сыныпта оқитын оқушылар жаппай төбелесіп бір-біріне пышақ сілтейді. Мадияр Исмағұловтың ауруханаға барар жолда дем үзілген. Тағы екі оқушы жарақат алды. Жасөспірімдердің бесіктен белі шықпай жатып, мұндай сұмдыққа барғанына ата-аналар шошынып отыр. Үлкен адамдар емес, шал кемпірлер емес қырылысып атыр. Жап-жас бүлдіршіндер қырылысып атыр. Бұл заман не болды? Үкіметіміз қаяққа қарайды? Милициямыз бар, прокуратурамыз бар дейміз. Олар жұмыс істемей ме? Жас балдар пышақпен жүреді, мылтықпен жүреді. Бұл не деген заман болып баратыр? Марқұм оқыған мектептің кіреберісіне қаралы бұрыш ұйымдастырылыпты. Мұғалімдер оқушыларға ақыл айтудың кемі жоқ дейді. Полиция бөлімінен кешкілік уақытта 9-дарда хабарлама келіп түсті. Осындай балалар жиналғандығы жөнінде біздер дереу осы хабарды естідік. Осы жағдайдан кейін 9-шы, 10-шы, 11-ші кластың балаларына жиналыстар жасадық. Түсіндірме жұмыстарын қайталап жүргіздік. Қатарласын пышақтап өлтірген оқушыға қатысты қылмыстық іс қозғалып, қамауға алынды. Сондай-ақ жаппай төбелеске қатысқан барлық бала тергеліп жатыр. Айта кетелік, Ақтөбе облысында оқушылар арасында осындай қылмыстар көбейіп барады. Жақында ғана бір жасөспірім 10-шы кластың оқушысын осылай пышақтап өлтірген үшін сотталған еді. Жаңалық Ақаш, Мейрамбек Симанов, КТК, Ақтөбеден.